Төртінші бөлім. Мынау менің туып өскен жерім. Мен осында өстім. Керемет. Мұның несі күлкілі? Айтпақшы, тауықтар адамды өлгенше шоқып тастайды деген рас па? Рас, рас. Міне келдік. Міне менің үйім. Мына жерлердің бәрі бетімнен сүйіп шығатын шығар. Жаным, біз келіскен жоқпыз ба? Келдің ба құмным? Амасы. Айналайын. Бақытты бол, қадамыңа нұр жаусын, түрі ғой. Айтқандарың кесіне. Шашу алыңдар, әй, балалар, жинайды. Шашу. Біз қайтсақ енді бүгін не болып қалды. Ой-ой, асықпай біраз отырмадыңыздар мен. Ал менде жүрсіз. Я Алла Тағалам, дастархандарыңа байлық берсін, дендеріңе саулық берсін. Атаның алдында абыройлы абырой берсін. Өмірлі шүмірлі бақытты баянды өмір берсін. Балам, сапқоздың ат қорасын маған арендаға беретін болды. Соған бір кішігірім ремонт керек. Екі бие, бір айғыр таңдақ қойдым. Бір 7000 доллар жетпей тұр. Қалай жағдай? Көмекте саласын ба? Құлай қыласа қайтады ғой. Қап, оны қайтесіз. Сізге қазір жатып, әбден емделіп алу керек. Оның үстіне қазір бүкіл сауда, бүкіл ақша бәрі қалады емес пе? Бизнес тілінде айтқанда, бұл не рентабельні дейді ба? Рентабельні, не рентабельнің білмеймін ғой осы бізде. Атқа бәйге шабу көп. Оның ертең ет көткісі сөкті біраз ақша алмаймын. Оның үстіне ертең енді бақыт әскерден келсе көмекші қолым, осы тірлікті бәрі сол үшін ғой. Бізге қанша қалды дейсің. Қап, о не дегеніңіз? Сіз әлде
немере еще бере көріңіз керек. Ал ақша мәселесін шешеміз. Кеттік бе? Кеттік. Ал біз Анель екеміз ауылдарылып кетейік. Жүр, саған мектепті балабақшаны көрістейін. Сүйкімдісің ай өзінің. Бірдеңе беруге бола ма? Артырыңыр, алтыр, алтыр, алтыр. Кетіңдер, кетіңдер бұл. Құдайым ай, мынау не? Анель, неге сонша шошып кеттің? Ол саған ештеңе істеген жоқ қой. Анель, тоқта, тоқташ. Болды, жетер, үйге кетеміз. Тоқташ, Анель. Сиырдан қорқады. Тамағын жешеш, сұп қаладым. Тойды. Қобалжыма қызым, жуып жерсең аяқ киім шапшаңға башқа келеді. Рахмет. Мам, біз қайдайық? Жұмыс сасып өшінді. Оның жүйенің балым, келгендерің кеше ғана ғой. Оның үстіне Әбдікәрім кешкі қоны қаша қырып бойды. Ұңғайсыз болады балам. Мам, шыны мен деп, қалғыда таңертең сұрғышына бір жұмысым бар. Мүмкін, сіздер келерсіздер қалаға. Қонақ болып, демалып қайтасыздар. Білмеймін балам. Как раз Юрий Николаевичқа консультацияға кіріп, қаралып шығамыз. Келсеңіздерші, біз күтеміз. Жақсы. Бәрі жақсы. Тіпті... Тіпті тамаша дерем. Денсаулығыңыз күннен күнге жақсарып келе жатыр дерем. Әзірше таяққа сүйене тұрасыз. Онсызда таяқпен жүрем ғой. Үш аяқпен жылжып жүрмін. Кальций ішкеніңіз дұрыс. Міндетті түрде массаж, физиотерапия қабылдасаңыз, жақсы әсер етеді. Аяғыңызға көп күш түсіре бермеңіз. Иә, әкем болса жылқы бағам дейді. Ештең етпейді. Ол бұған кедергі келтірмейді. Иә, бұл қайта жаттығу болар еді. Болған сияқты. Олай болса, біз кетейік, Юрий Николаевич. Көп рахмет сізге. Рахмет. Ауырмаңыз. Сау болыңыз. Мен кешірек жолғармын. Жақсы. Қап, енді өзіңізге қалай ұнай ма? Мен бізге кішкен үлкенді өсеқті. Бұдан кішілеу бар ма? Иә, әрине. Мына костюмге лайық жейдемен аяқ киім таңдау керек. Жақсы. Но бағасы қанша өз? Пап, оны ойламай қойыңызшы. Бұл нағыз гауһар тас па? Әрине, ал ортасындағы лағыл тас. О, балам, маған бриллиант керегіне сұрап қой. Мам, бұл менің арманым еді. Рахмет, бақытты. Жаңағына шопинг дедің? Е, бап, шопинг. Неге шопинг? Бұл шоп деген ағылшынша дүкен деген сөз. Ал шопинг дүкендер бар алу. Шыңғыз? Ауан? Ана Анелдің мамасынан алған сыйлығымыз тәуіріне қалды? Е, болады ғой, мам. Мен тағыда мұнда бір заттарды алып тұрған. Оң тұрғы заттарыңыздан білесі тұрған. Неге сонша өре Сақинаңыз әдем екен. Рахмет. Шыңғыс алып берді. Ол бүгін бізбен жүріп шопинг жасады. Ереке, Шыңғыс сізді шетелдегі шипажайға жіберем деп еді ғой. Ереке, емделгеніңіз дұрыс. Әсіресе саз балшықтың адамға пайдасы мол деп жатыр. Иә, дұрыс айтады. Айша мен бірге демалып келмедіңіз бе? Ешқашан ұшаққа мініп көрмеппін, қорқынышты шығар. Алғашында бәрі де қорқады ғой.
Қорқпаңыз, ұшақпен шу қорқынышты емес. Үлкеннің сөзін бөлме. Қазір баратын жайым жоқ. Үйдің шаруасын кімге тастайым? Балалар жан жаққа тарап кетті. Кейін барармыз. Бұйырса. Ерекеше? Жоқ, рахмет. Иә, балалар жолдарын тауып-тауып ұядан ұшып кетеді. Оған ештеңе істей алмайсың. Адам күннен күнге өсу керек. Міне, Шыңғыс көз алдымызда көтеріліп келе жатыр. Кәсіпкер болды. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Қайырлы кеш. О, өмірің ұзақ болады екен. Отыр. Кел. Төрлет, Шыңғыс. Тамақ ішесің бе? Жоқ, рахмет. Анель екеуміз ішіп едік. Бізді алып кетуге келдің бе? Жақсы. Біз жылжиық. Кеш болып барады. Қайда асықтыңыздар? Дастархан жайып, қарсы алғандарыңызға көп рахмет. Жақсы отырдық, сөйлестік. Жақсы болды бәрі. Біздің қазақтарды білесің, отай алқын. Дастарханға байлық, денге саулық берсін, бал мен басқа береке берсін. Тіл көзден бәле жаладан сақтасын. Ерке? Жүрдіңіз? Иә, келдіңіз. А, слушай. Сен Мәскеумен хабарластың ба? Иә, айтайын деген келісім шартқа қол қою керек. Билет алып қойдым. Бір сүгіні шығамын. Жақсы, жақсы. Бұл келісім шарт сен үшін өте маңызды болуы керек. Осыдан кейін өмірге мүлде басқаша көзбен қарайтын боласың. Маған сен. Жақсы. Жұмыстарын жайғастырған соң хабарласарсың. Міндетті түрде. Айтпақшылар күтіп ала ма? Иә, күтіп алады. Рахмет. Уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Сәлеметсіз бе? Бақыт, Баха. Баха келіпті. Сәлеметсіздер ме? Бір аптаға демалысқа келдім. Солай ма? Үйіндегілер қалаға Шыңғыстың үйіне кеткен. Рас па? Ал біз үйге бас көз болып қалдық. Леша! Мұнда кел. Қарасаңшы. Қалың қалай, жауынгер? Қалай? Үйге кірсеңші. Қане, қане. Оляда сарқан жайып жібер, тезірек өтінем. Қане, тезірек. Ферма қалай? Қазір жаңа құралдармен жабдықталып жатыр. Ферма ақырын-ақырын аяққа тұрып келеді. Одан да әскердегі жағдай қалай, соны айтсаңшы. Бақыт. Бәрі дұрыс. 10 күндік демалыс берген. Әйтеуір, бәрі дұрыс. Иә, әскерде өзінше қызық. Мен де кезінде әскерден демалыс алып келушем. Мен әскерде Германияда болдым. Одан бері қаншама уақыт өтті. Ол кезде кеңестік армия еді ғой. Мишка қайда? Мектептен келген жоқ. Балалармен жүрген шығар. Қане астан ал. Жолда ашығып қалған шығарсың. Сәлем. Сәлем. Қалың қалай? Жақсы, өзіңше. Жақсы. Үй іші қалай? Жақсы. Бәрі сені күтіп жүр. Ауылда сыныптастардан ешкім жоқ. Бәрі кетіп қалды. Менің ата-анам Шыңғыстың үйіне кетіпті. Олар менің келгенімді әлі естігенде жоқ. Демалысты аяқ асты берді. Кеше командир мені шақырып, үйіңе барғын келеме дейді. Ой, қалайсыңдар? Сен не дедің? Менің аса келгім келмеген. Аз ғана уақыт қалды ғой. Сонда мені де көргің келген жоқ па? Содан соң сен ойлағандықтан келсе кеттім.
айтпақшы, үйге телефон орнатыпты. Бізде. Шыңғысқа қоңырау шалсаңшы. Келгеніңді айтпайсың ба? Ертен хабарласам ғой. Жарайды. Кеш болды. Кетейік. Жарайды. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Қазір, қазір. Қайырлы таң, Оля тете. Қайырлы таң. Түнде Ғалия қайтыс болыпты. Рас па? Шыңғысқа қоңырау шалып, әке шешенге хабарлас. Жақсы, Коля, келістік. Шайың ұсып қолды ма? Өш. Жеріңіз. Түнде Москваға шуым керекпін. Сіздерді Коля деген досыма барыпсай. Мен өзім үлгермейді сияқты. Автобуспен ақырында өзіміз кете бермейміз бе? Жо, Коля қайтып қойын ба, дайын тұр. Ереке, жүнші, қайтқан дейсі? Бізді үйге оған дәмдатып кетсеңіздер. Ертең өзіме апарып тастай. Рахмет, рахмет, Айбар. Бірақ ауылда шаруа шығып тұр. Шыңғыс? Иә? Сізді телефонға шақырып жатыр. Рахмет. Иә, алло. Сәлем. Сен қайдан жүрсің? Қашан келдің? Иә, осында, үйде. Не болып қалды? Қашан? Жақсы айтам. Баруға тұрсам. Жақсы айтам. Жақсы. Бақыт қой, отпуске кепті. Да, ертерек шығайық онда. Таған не деді? Бүгін Ғалия тете қайтыс болып кетті деді. Ой-бой, бейшарай. Жақсы адам еді. Арманды кетті. А, әлгі көршілеріңіз бе? Ақтайдың әйелі ғой. Иманды болсын. Бәрімізді бір Аллаға қайтамыз. Алланың құзырдыламыз. Жерлеуіне мен де барып қайтармын. Ол сіздің көршіңіз бе? Иә, көршіміз. Қайырлы болсын. Ал онда жолға жиналайық енді. Кезеліп бәрі. Сарқын ғайлық деген саулық бәсім, маңын басқа бәрі бәсім. Жолымыз ол аман есінші дей, Аллах Акбар. Жүргіздер, бұл. Коля, жүк салғышташ. Сәлемес сәлем. Қалайсың? Жақсы. Сіздер қалайсыздар? Мам, оны салуыңа тұрыңыз. Алдына ма, артына ма тұрасыз? Мен алдына отырам ғой мұнауға. Әйел онда тұрсын. Шыңғыс, Қуанышты соңғы рет қашан көрдің? Көрмегелі көп болды ғой. Қол тимейді. Не болып қалды? Жоғалып кетті ғой. Не звондамайды, не келмейді. Үйдегілерге зборға кеттім депті. Қыдырып жүрген шығар, студент қой. Біздің ауылдың бір жігіті Қуанышты айналшықтап жүрген. Жақында сол жігітті өлтіріп кетіпті. Сол бәледен Қуаныш аман болса екен. Ал айтпесе. Чина, біз дайынбыз. Қазір, Коля. Мынандай қайтпаған соң іздеу керек болды ғой. Әрине іздеу керек. Ереке! Ереке! Ана жақта Анель пакетке кіріп не несі болды. Жолдарыңыз болсын, аман сау жетіңіздер. Мен таңертең ерте шығамын. Жақсы. Абай болыңдар. Жақсы, рахмет. Бәрі дұрыс. Ал жақсы, абай жүріп береді. Мен таңертең ерте шығамын. Таңертең. Жарайды онда. Кеттім енді. Құрметті ағайындар, өмір өліммен аяқталмайды. Өлім деген бір есік секілді. Бұл дүниеден өттік, шын дүниеге кеттік. Сондықтан да қазақ, кісі өлген жерде өлді деп жылама, өлемін деп жыла деген. Өйткені
әргім Алланың алдына баратын күнін ойлау керек. Қабырды күрек көңейтпейді, имам мен барған жүрек көңейтеді. Енді мына дүниеден өткен жақынымызға дұға қылайық, соған бір отырайық. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربنا كريم يا رب الله жаратқаныңа шүкір يا رب الله өзің қасиетті құраныңда өде еткеніңдей рахметіңді берекеңді шифаңды нұрыңды біздерге нәсіп ете көр يا ربنا كريم дүниеде мұсылман болып өткен ата-бабаларымызды ана әжелерімізді жақын жұқпарымызды жарылқай көр Алла деп алақан жайып отырған барлығымызға ислам үстіндегі өмірді, иман үстіндегі игіліктерді нәсіп ете көр. Раббана атина фид дүния хасанату фил ахирати хасанату қина азабаннар бир рахматика я архамар рахмин. Ал енді ағайындар, қазір бәріміз мына көрші Алтайдікіне барамыз. Ас берілет, Құран оқылат, бәріміз сол жаққа қарай жүрейік. Құран оқылады, сонда бәріміз солай қарай қозғалайық. Кешір, жаным, кешір. Мен сені енді түсіндім. Ақыл бол. Сабыр ет, Ақтай. Сабыр ет, бауырым. Өлмектің артынан өлмек жоқ. Сабыр етші. Жақсы адам еді, топырағы топқа болсын. Сабыр ет, азаматсың ғой. Сабыр ет, Ақтай, сабыр ет. Жақсы. Ақтай, қайсың? Бауырым. Берік қол. Мынаны ішіп жібер, жақсы болады. Берік қол. Жібек, стақан алып беріш. Көзіңді құрт мына жерден. Жоғал. Жоғал дедім ғой. Қане, бұл жерден кет. Шық дедім ғой саған. Мына оңдала кет. Қане. Әке. Әке, осы ішкенің жетпей ме? Неге? Тиіспеші маған. Жоғал. Жалғыз қалғым келеді. Сен анамды қор қылдың. Өзіңді де. Ол сенің кесіріңнен өлді. Неге? Неге бұлай? Я қызым, бәріне мен кінәлімін. Әй, қор болған менің өмірім ай. Бүйтіп өмір түрмеші, өлгенім артық. Не болса жақынсылап. Өзің түсті. Ертерек ойлау керек еді. Ғали енді қайтып келмейді. Бірақ Жібекте қызың бар. Ай, қалған өміріңді еркекше өмірсіз саңшы. Ана қызың үшін, ай, өзің үшін бірдеңе жасасаңшы. Жетті ғой. Мазақ болған. Ереке. Мен іштім ғой, іштім. Бұл қуарақты тастайын дедім. Бірақ тастай алмадым. Қарияға да өте бердім. Бірақ құл өмір тастан болды. Болдақтай. Мал құсамай, адам құсап өмірсіз сәңші. Немере сүйетін кесің болды ғой. Ереке, мен тастаймын. Ант етейін. Мен тастай алам.
Алланың атымен ант етейін. Тастайым. Ант етті ғой. Қоя қышқан. Қалай, бола ма? Иә. Так. Алексей, арбаң жүріп тұр ма? А? Иә, мен онымен өгіздер тасып жүрмін ғой, қажет пе? Кировскіге барып келу керек еді. Жылқалам, жақсысын. Ол жақта екі жасар бар еді. Көріп келу керек. Егер бағасына келіссек, сатып алам. Бақыт үйде жүргенде барып келуіміз керек. Барсақ барайық, көмектесеміз. Ол жылқыларға кім қарайды? Оларды дұрыстап күту керек қой. Баптай білетін адам болу керек. Ақтайды алам. Оның қолынан келетін сияқты. Жас кезінде жылқы баққан. Бұрын совхозда жұмыс деген. Я, есімде. Олай болса, баға, әскерден келген соң өз қолыңа аласын ғой. Жанымсың. Ақша қашан түсет? Уайымды ма? Соңғы вагон кетісімен. Болады. Тамаша, айтпақшы, сен ұмытып кеткен жоқсың ба? Бүгін жанның туған күні ғой, оған бір жақсы сыйлық сыйлауымыз керек еді. Судай жаңа джип сатып алып берсек қалай болады? Жақсы ой айттың. Айтпақшы, мұны қазір моншада отырып ақылдасайық. Қыздар күтіп қалды. Алло. Иә, сәлем. Жоқ, мен бүгін кеш барам. Жаным, бұл өте маңызды шаруа. Иә, тағы да қонақтар келді. Жақсы, көріскенше. Менің моншаға бара жатқанымды сезгендей-ақ. Ондай-ондай болып тұрады, кеттік пе? Неге ерте келдің? Таң атқанда бірақ келмедің бе? Мыналарды жинастыруға болмас пет. Ат қора сияқты. Тұрда жина. Қарай көр. Сен қалаған жеріңде қыдырып жүресің. Ал мен түн ортасында тұрып, сенің алдыңда құрдай жорғалауым керек пе екен? Тапқан екенсің. Қажет болса өзің жинап ал. Сен тілің тартып сөйле. Басқа шығып келесің ғой. Сен бұлай клубта құрбыларыңмен сөйлесің. Не, енді мінездеріңде шыға бастады ма? Тілің шыға бастаған екен ғой. Егер мен болмасам, қазір сен кім болар едің? Жаба аузың деймін. Маған айғайлама. Маған қол көтергің келіп тұр ма? Ұр, қане, ұр. Кетшей, ішкіш неме? Оңбаған. Ақымақпын. Қандай ақымақпын? Саған қалай тұрмысқа шықтым десеңші. Жібек, мұнда кел. Мына жерге тоқтай кетші. Ұнады ма? Иә, қане? Иә, барам. Сағаты $50. Бері кел, бері. Сен кімсің? Кімсің деймін? Ол менің танысым, былай кетші. Сен мұнда не істеп жүрсің? Ештеңе, жай әншейін тұрғанмын. Бір таныс құрбым тұр екен. Сен мені ақымақ деп ойлаймысың? Мына қыздардың не үшін тұрғанын білесің бе?
Мұнда қанша уақыттан бер келесің? Бүгін бірінші рет шығып ем. Маған ақша қажет болды. Әке шешеңді масқара етем деп ойламайсың ба? Бұл ақша табудың ең жаман жолы ғой. Әлде апаң саған ақша бермей ме? Саған қанша керек? Міне, ал. Ал. Апам қайтыс болған. Қашан? Екі ай бұрын. Кешір. Мен естіген жоқ едім. Жібек, мен сені үйіңе жеткізіп салайын. Солай істейін. Жақсы. Настя! Настя! Мен үйге кеттім. Рас па? Жарайды, онда өзің біл. Бауырым, мені бір жерге апарып тастайсың ба? Қайда? Қаладан 250 шақырым жерде. Ренжітпейм. Осы жерге тоқтайсың ба? Мынау жүздік, бола ма? Болады. Рахмет. Жолың болсын. Рахмет саған да. Қуаныш. Рахмет саған. Оқас жоқ, бәрі дұрыс. Мә, мұнан ал. Бұл не? Алсаңыз. Жоқ, керек жоқ. Қайырлы түн. Рахмет. А, қуаныш. Мұны ешкімге айта көрмеш, жарай ма? Уайымдама, бәрі дұрыс. Мен ғой, Қуаныш болам. Қуаныш? Ол қолды шағым ау сол. Қолды шағым ау сол. Түнді өті нағып жүрсің. Құтылым қоласын ау, жүрсің. Ой, қолды шағым. Ер сайын. Жұмысқа тұрдың ба? Жұмысқа тұрам деп едің ғой. Тұрдым. Бірақ ол жұмысын амат кейін шығып кеттім. Институт тұрдың қалай? Рахмет. Институт ойдағдай. Бәрі жақсы, уайымдамаңыздар. Оқы. Оқы, саған диплом керек. Ауылда жұмыс істегім келмейді, солай ба? Неге көріңіз, мүмкін Айбарға сияқты тренер болармын. Айбар сияқты тренер болу үшін, ол үшін қалада жұмыс істеу керек. Жарайды. Сен ана ертең Ақтай екемізге көмектесіш, осында бір асау ат бар еді, соны үйрету керек. Асау дейсіз бе? Жақсы па, үйретеміз. Мам? Ау. Мен ешкіміз емеді ма? Жо, ешкіміз деген жоқ. Сен Шыңғысқа неге бармай жүрсің, а? Екеуің ренжісіп қалған жоқсың ба? Жоға. Спорт зал, тренировка, сабақ. Құлақтамай жүр. Жоға, жоға. Қуаныш, көк өзін танытшы көзінде. Папамның бағыңызы келмейді қозы. Бір-екі партсы осып, бірең көрсет жүрем бі? Жарай жетеді бүгінгі. Болар. Қалай екен?
Мен аптағы ертең өзіңіз көресіз, қорықпасаңыз мініп көріңіз. Ризамыз. Қарамыз. Енеке, бұны жақсылап тұрып баптау керек. Көрдіңіз ғой қандай жылқы екен. Уақыты жетті, жақсылап баптаңдар. Айтпақшы ұмытып барады екен, ана бүгін жеме әкелу керек еді, соны бір жақсы жерге түсіріп аласың. Түсіріп аламыз ғой, түсіріп аламыз. Ей, серік! Берген! Молодец. Ғабит, сен қанша алдың? Бес. Қай сабақты? Литературадан. Алдап тұрған жоқсың ба? Қуаныш, саған қаладың қонақ келді. Ғабит, кел отыр. Бұл балабақшада. Сәлем. Сәлем. Сен қайдан жүрсің? Саған келдім. Қалайша, өзің келдің бе? Балам. Саған адам 300 шақырымнан келіп тұр. Бұлай сөйлегенің не? Отыр қызым. Оның сөзін көңіліңе алма қызым. Мен ренжімейм. Сөйлесе беріңдер. Мен шығайын. Не үшін келгенімді сұрамайсың ба? Не үшін? Қуаныш, неге үстісіз жоғалып кеттің? Бір айға кетем деп едің ғой. Одан бері жарты жыл өтті. Қоңырау шала алмадым. Қол тимеді. Осы жерден қоңырау шала алмадың ба? Кеше, бүгін. Әлде хабарласқың келмеді ме? Олай емес. Не үшін келдің? Сен ақыры түсінбедің бе? Сіну соншалықты қиын бет? Қысқасы, бекер келген екен ғой. Енді түсіндірсеңші, бірдеңе болып қалды ма? Жарайды. Есейгенде түсінерсің. Не ғылған қыз? Лаура, қызым, келе ғой. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен Қуаныштың әкесімін. Менің атым Ерсайын болады. Өте қуаныштымын. Менің атым Лаура. Мен Алматыдан келбем. Қолайсыз уақытта келіп қалған сияқтымын. Мен кетейін. Жоқ, кеткенің қалай? Қуаныш шығарып салар. Жоқ, өзім шығарып салам. Иә, қайда барасың? Жалғыз жіберуге болмайды. Айша, менің киімімді кір. Сонша неге дүрек сөйлестік? Әпәдем қызды ренжітіп. Сен не? Қыздардың бәрі сенің артыңын жүгіре беретті білесің бі? Мен ештеңе істегенім жоқ, өзі ғой ренжіген. Ай, түсініксің қоясың. Осында келетінде не істеп қойып едің? Ештеңе істегенім жоқ. Қалаға барғанда өзіне жолығып, адам құсап кешірім сұра. Түсіндің бе? Ай. Ассаламу алейкум, Алматыға дейін. Алло, Анель, сәлем. Мен жаңа ғана келдім. Сен қайдасың? Қай жерде? Сыртқа шықшы, естілмейді. Қазір барам. Ішке кірмейм. Өзің шыға бер. Стэтсонды білесің бе? Сол жерге. Мына музыканы өшірші.
Ассалаумалейкум. Кел, төрлет айналай. Қалай? Жақсы ара. Өзіңізше. Қалай? Келдің бе, сұлу жігіт? Неге үйде отырмайсың? Келе жатырым деп ескерттім ғой. Марина үйлену тойларының бір жылдығына шақырған еді. Жинал, үйге кеттік. Не үшін? Өзің бара бер. Кешкі асыңды жылтып іш. Ұйықтай бір, мен біраздан соң барам. Саған жинал деп тұрмын. Тарт қолыңды. Қыздармен бірге моншаға барып жүргеніңді білмейді деймісің? Қолыңды тигізбе маған. Түсіндің бе? Жеңілтек қыздарыңды солай ұстарт. Оңбаған. Маған қол көтеруге қалай датың барды? Мұның не, жігітім? Ол менің әйелім, өзіміз шешеміз. Кеттік дейім. Өз әйелінде осылай ұрға болам екен. Әрине, қылығың әбден тойдым. Оңбаған, жек сұрын. Сен барым демалда бір. Сен өзің қайсың бе? Өзім. Кетесің бе? Сүт қатайым ба, қарашай ма? Сүт пен аға. Я, солайды. Сен өзің қайда жоғып көттің? Сол аға, шар боларымыз бен. Жаң айттың ба, ауылға барып байттым. Қанат естідің бі? Өлдіріп көтіпті. Жақсылығы ме есі бол. Естідім аға. Иманды болсын. Жақсы кетеді. Бірге біраз тұрып едік. Шыңғысқа соңғы рет қашан бардың? Бармағалы көп болды. Неге? Жиі командировкада болады. Өз үйінде жоқ кезде барым дегенмейді. Сонда бір кездесу көреді. Шыны керек ана, үйдегі жеңгеміз бізді ауылбай деп менсінбейді, жақтыртпайды. Ештеңе етпейді. Уақыт өтеді, түзелер. Қуаныш, айналай. Сен өз болашағыңды ойласаңшы. Мұна жүрсің не? А? Оқыңды ретте. Керек болса тіпті біздің үйде тұра бер. Жоқ, рахмет. Мен бүгін шығанайын. Ал ертең бір варианттар болып тұрмын, мүмкін пәтер жалдап тұрармын. Жарайды енді. Бірақ жатты ұлып тастама. Жарай ма? Көз алдында жүрсіңші. Жақсы, су айымдамыңшы бәрі жақсы болады. Аллах Акбар. Чина, біз құрылыс саласын дамытуымыз керек. Қазір осыған байланысты Астанада жаңа мүмкіндіктер туып тұр. Құрылыс жұмысын тыпын жылжытып отыра береміз. Чина, естіп тұрмысың? Коля, мен кете берсем қалай болады? Білмеймін, мүмкін бір аптаға үйге барып келермін. Саған не болды? Жоқ, ештеңе. Шаршадым. Қатты шаршадым. Әзірге мұнымен өзің айналса бересің ғой. Егер бір жағдай болса, қоңырау шал. Мен барайын. Гаухар, кіріп кетіңізші. Гаухар, осы аптада қандай кездесулерім бар? Ертең сағат 5-те бір кездесуіңіз бар. 18-інде жиналыс. Және де қазір барып көрейін. Бәрін шегеріңіз. Мен бір апта бой болмайым, жарай ма? Жақсы. Уайымдама, өзім істей берем. Ақырында бастанаға жыл жиымыз. Саған хабар беріп отырам қой. Үм.
Фильмді қазақ тіліне аударған Қазақстан ұлттық телеарнасы 2011 жыл. Күмбес кетер, үміт пен сенім барда, баянсыз деме беке. Жүректің нұры мейір, сағыныш тербер жандың.